Сәлем, армысыздар ма? Нанай технология және металлургия кафедрасының аға оқытушысы, PhD доктор Утангазиев Ислам Бауыржанович. Бүгінгі лекциямыздың тақырыбы екінші ретті жасыту кезіндегі өзгерістер. Жоспарымыз екінші реттік жасыту, эктетоидқа дейінгі жасыту, болаттар үшін екінші реттік жасыту түрлері. Түсті металдың екінші реттік жасыту түрлері болып саналады. Екінші жұмыстың мақсатымыз, бұл да басты мақсатымыз, екінші реттік жасыту дегеніміз не, оған қандай түрлері жатады, сол туралы баяндап өтеміз. Так, екінші текті жасыту дегеніміз металдар мен қорытпаларды салқындату кезінде диффузиялы фазалық ауысуларды пайдалануға негізделген. Қорытпаға екінші түрдегі жасытуды принципті қолдану мүмкіндігі кей диаграммасы бойынша анықтауға болады. Қатты күйде әртүрлі фазалық ауысулар өтеді. Полиморфты, эктетоидты, қыздыру кезінде бір фазаның екінші ерілуі және керісінше салқындау кезіндегі бөліну. Екінші реттік жасыту болаттың АЦ1 не және АЦ3 нүктелерінің жоғарғы температураға дейінгі қызуы және әдетте кейіннен баяу салқындатылуы болып табылады. Бұл жағдайда қыздыру және салқындату процесінде болаттың құрылымы мен қасиеттерін анықтайтын фазалық түрленімдер гаммадан альфаға түрленімдер өтеді. Көміртекті болатты жасытқаннан кейін құрылымдар алынады, темір, цементит. Эктетоидқа дейінгі болаттарды феррит плюс цементит болады. Эктетоидты болаттарды дағы перлит, перлит және эктетоидты болаттарды екінші рет цементит жатады. Жасытқаннан кейін болат жоғары пластиктен төмен қаттылықпен беріктікке ие болады. Фазалық қайта кристалдау кезінде дән тәрізі сақталады және видмонштетті құрламы мен никелациядан туындаған жол және болаттың басқа да қолайсыз құрылымдары жойылады. Көптеген жағдайларда жасыту дайындық термиялық өңдеу беріктігі мен қаттылығын төмендетіп күйдіру орташа және жоғары көміртекті болатты өңдеуді кесуге жеңілдетеді. Ішкі кернеуді алып тастап отырып осы және құрылымдық біртектілікті азайтып күйдіру, құю, соғу және прокаттаудан кейінгі алынған қасиеттермен салыстырғанда икемділік пен тұтқырлықты арттыруға ықпал етеді. Кейбір жағдайларда, мысалы көптеген ірі құймалар үшін күйдіру соңғы термиялық өңдеу сияқты болып табылады. Жасытудың келесі түрлері бар, ол толық изотермиялық және толық емес болып бөлінеді. Толық жасыту эктетоидқа дейінгі болатты АЦ3 плюс 30-50 градус жоғары болып температурасы нүктесіне дейін қыздыру осы температурада бұйымның толықтай қызғанынша және металл көлемін фазалық ауысу аяқталғанша ұстаудан және артынан баяу салқындатудан әдетте пешпен бірге суытады осы нелерден тұрады. Мұндай жасыту кезінде болаттың толықтай фазалық қайта кристалдануы жүреді. Ал салқындату кезінде металдар мен қорытпалардың жоғарғы тұтқырлығын және иілімділігін қамтамасыз ететін ұсақ түйіршікті құрылым қалыптасады. Көміртекті болаттың екінші жасытуда қажетті температура алағы көрсетіп отырғандай графиктеріңіз, мына жаңа АЦ3 деген температурасы, мына тұрған температура, осыдан жоғары толық қыздыру болады. Мына белгі, толық қыздыру деген мына жеріміз. Қалпына келтіру деген, нормализация дегеніміз мынау.
температурада өтөт. Толук эмес шала кыздыруу деген поездка температурасы, абыр температурасына тең. Аны казыр президент соң кайталай өтөмүз. Изотермиялык жасытуу дейт. Мына моменттер. Эң жогорку жасытуу. Аш нүктөсүнүн жогору кыздыруу температурасынын шамадан тыш көтөрүлүү ауыз зенит дайынын өсүүнү туудурады. Бул болоттун касиеттерин начарлатады. Неғұрлым температура болса, соғұрлым, конечно, беріктікі төмендеп жатсын. Берілген температура кезінде қыздыру уақыты мен ұстау азақтық қыздыру пештің түріне, бұйымдардың пешке салу тәсіліне, сатканың биіктігіне, сатка дегеніміз еден қай жерге қойылады, соны сатка дейміз. Биіктігіне жартылай фабрикат түрінде табақ, сортты прокат және байланысты. Енді бұл жерде басқа сіздерде сабақтарыңыз бар, сол жерде қандай жабдықтарға бұл нелерді пайдалануға байланысты термиялық өңдеу кезінде қандай жабдықтарды қолдануға байланысты. Мысалы, шахталық пештер бар, камералық пештер бар, жылжымалы, соған байланысты бұл жерде өз әр бұйымның пішініне байланысты және көлеміне байланысты қандай неге байланысты сол бұйымдар таңдалынады. Пештерден болады. Сол сабақтардан соны өтесіздер. Біз бұл сабақта ол туралы тоқталмаймыз. Металлургиялық зауыттарда қыздыру жылдамдығы шектелмейді және оны пештің жылу қуаты бойынша барынша мүмкін 100 градус жиі орнатады. Ұстау ұзақтығы қыздырылатын металдың 1 тоннасына 0,5-тен 1 сағатқа дейін ауытқуы мүмкін. Метал пештің 400-500 градус температурасында алдыңға түсіріледі, кейін тікелей бекісе пешке салынады. Металлургиялық зауыттарды металдық қыздыруды периодтық әрекет ететін пештің немесе біркелкі жылытудың күйдіруінің барлық түрлерін жүргізу мүмкін деген механикаландыру мен автоматтандырудың жоғарғы деңгейін қамтамасыз ететін роликті табаны бар үздіксіз жұмыс істейтін өтпелі пештерді жүргізеді. Мына бірінші суретте көрсетілгендей көміртегі болаттың ауыз зенит ыдырауының соңғы күйдіру схемасы және изотермиялық бағдарламасы күйдіру кезіндегі суыту қалай қалыпқа келтіру кезіндегі суыту көрсетеді. Металды тотығудан және көміртектерінен қорғау үшін металлургиялық зауыттарда қорғаныс атмосферасы кеңінен қолданылады. Қоршаған атмосфераны пеште химиялық тепе-теңдік кезінде O2, CO2, H2 көміртекті және тотықтырғыш әсері болатқа CO және CH4 қарама-қарсы әсерімен теңестірілетін етіп жасалады. Бұл жағдайда атмосфера қорғаныс функцияларын орындайды. Металлургиялық зауыттарда табиғи газды толық жағу арқылы алынатын экзотермиялық атмосфераны жиі қолданады. Ауаның артық коэффициенті 0,9 көбінесе табиғи газдың көлемін бойынша CH4 1,2% қосумен атмосфера құрамы 2%, CO2 2%, H2 96% болып саналады. Баяу салқындату артық дисперсиялық феррит құрылымымен оған тән жоғары қалдықта пайда болу болдырмау үшін салқындату кіші дәреже ауыз зенитінің ыдырауын қамтамасыз етуі тиіс. Күйдіру кезінде салқындату жылдамдығы салқындаған ауыз зенитінің тұрақтылығына, демек болаттың құрамына байланысты. Ауыз зенитінің тұрақтылығы перлит айналу температурасында неғұрлым көп болса, соғұрлым салқындату бойы болу керек. Сондықтан салқындатылған ауыз зениттің жоғарғы төзімділігіне ие легірленген болатта салқындату жылдамдығы 100-150 градус сағат құрайтын,
көміртекті болаттарға қарағанда әлде қайда баяу, 40-60 сағат градус жылдамдықпен жиі салқындатылады. Аустинит перлит аймағында ыдырағаннан кейін одан әрі салқындатуды тездетуге және тіпті алада орындауға да болады. Егер күйдіру кернеуді алуға арналған болса, мысалы күйіп күрделі конфигурациялы қималарды пешті баяу салқындату қалпына температураға дейін жүргізіледі. Толық жазыту 0,3-0,4% көміртек болатын жасалған сотты прокат, соғылмалар және фасондық қималар жатады. Соның ішінде изотермиялық жасты толық жастығын бір түрі болып табылады. Аустиниттерден кейін болатты атысы бір нүктесінен төмен 50-100 градус жылдам салқындатады. Ал содан кейін салқындаған аустиниттің толық ыдырауы үшін ұстауды жүргізеді. Одан әрі ауада салқындатады. Изотермиялық жасату әдетте толық күйдіру сияқты легірленген болатты алдыңғы суреттерде көрсетіп кеткендей қыз болатты қыздырудан және А1 нүктесінен төмен әдетте 660-680 градус температурасында температураға дейін салыстырмалы тез салқындатудан тұрады. Осы температурада аустиниттің толық ыдырауы үшін 3-6 сағат изотермиялық ұсталымды тағайындайды. Одан кейін ауада салқындату керек. Изотермиялық жасытудың бір артықшылығы процестің ұзақтығын қысқартуда. Әсіресе қоспаланған болаттар үшін. Олар қаттылықты төмендету үшін өте баяу салқындатылады. Процесті барынша жылдамдату үшін изотермиялық ұстау температурасын перлит аймағындағы аса салқындатылған аустиниттің ең төменгі тұрақтылығы температурасын жақын таңдайды. Суретте көрсеткендей болаттың изотермиялық күйдіру схемасы. Алдында айтып кеткендей 100 градус сағатына осыны қыздыру. Мына А1 нүктесі феррит плюс ферумес, міне ферум тірейтсі. Міне осын тип аустиникке ауысып атқанын көріп келеттім. Міне атсыз нүктесі. Атсыз нүктесінен 30-50 градус жоғары көрсетіп тұр. 930-950 градус. Содан оны суыту, на температура 650 градусты осындай. Изотермиялық жастың тағы бір артықшылығы біртекті ферритті перлит құрылымын алу. Изотермиялық ұстау кезінде бұйымның қимасы бойынша температура тегістеледі және болаттың барлық көлемі бойынша айналу салқындаудың бірдей дәрежесі кезінде болады. Дәндердің ірілендіруі және кесу арқылы өңдері жақсарту үшін күйдіру температурасын 950, алдында айтқандай 930-950 градусты қабылдайды. Изотермиялық жасыту көлемі аз бұл қоспаланған цементтеген болаттан жасалған соғылмалар, қалыптық дайындамалар және сорттық електер жиі шығады. Үлкен печкаларда ондай 20-30 тонна және одан да көп күйдіру кезінде изотермиялық ұстау температурасына дейін жылдам және біркелкі салқындату мүмкін емес. Жеке бөліктерде өзгерістер әртүрлі температураларда өтеді. Бұл бір сатканың шегінде біркелкі емес құрылыммен қаттылыққа келеді. Сондықтан мұндай сатқылады үшін изотермиялық жасыту әдетте қолданбайды. 0,65-0,9% көміртек құрайтын болаттың серіппелі сым суық созу алынады. Изотермиялық патенттеу үшін сымды біртекті ауыз сенет алу үшін
жогору температура аустинтеги ушырайды. Содан кийин температура 450-550 градус балкын туз аркылуу өткөрөт. Мындай курулум суук созулганда үлкөн сууну 70%дан астан үзбөй берүүгө жана соңку суук созулгандан кийин жогору бир текти алууга мүмкүндүк берет. Сигма Б 2000-2200 мегапаскал. Алдында айтып кеткен толук эмес жастуу лоатын төмөнкү температурага дейинки кызады. Аба нерсесинин сай жогору эктетоидко дейинки булактарда толук эмес кесип аркылуу өңдөрдү жасартып үчүн колдонулат. Толук жасырылмаган кезде булактын жартылай кристалдануу пелиттин аустинитке өтүү салдарынан болот. Артык феррит аустинитке шыңга айналады. Конструкциялык легирленген булактардын мындай кийдирүү 150-770 Цельсий градус кезинде кийинен 30-60 градуска дейин жылдамдык менен булактын легирлери жогору болгон сайын боёо салкындатуу согулум 600 градуска дейин одан эле абада салкындатылат. Толук эмес жастуу эктетоидти көмүртекти жана легирленген булактар үчүн кийинен колдонулат. Кийинен бул булактарды абыр нүктөсүнөн сал жогору адетте 10-30 градус температурага дейин кыздыруу жүргүзүлөт. Бул иш жүзүндө толук кайта кристалдануу туудурат жана пластина перлиттин орнуна тийиштүү сферидалды пишинди алууга мүмкүндүк берет. Мындай сыгуу сферизация деп аталат. Кыздыруу кезинде эримиген цементиттин бөлчөктөрү немесе көмүртегинин толук эмес гомогенизациясы эсебинен жогору концентрациясы бар аустинит аймагында цементит эригенден кийинен А1 нүктөсүнөн төмөн температурага дейин салкындатылганда бөлүнөтүн жана бул жагдайда түйшүктү пышынды кабылдайтын цементитке арналган кристалдау орталыктары болуп табылат. А1 нүктөсүнөн айтарлыктай жогору температурага дейин кыздыруу жана цементиттин көп бөлүгүнүн ээрилүү жана аустинитин неғұрлым толук гомогенизациясынын натыйжесинде аны А1 нүктөсүнөн төмөн бөлүп алуу пластиналуу түрдө болот. Эгер артык цементит тор түрүндө болсо осу күйдүрүү алдыңкы аустинит чекарасы боюнча осу цементиттин бөлүнүн алдын алуу үчүн абада немесе аба агасынан кийинки салкындатуу менен экинчи реттик цементиттин торду эрүү үчүн аустинит калдык нүктөсүнөн жогору температурага дейин кыздыруу менен калыпка келтирүү жүргүзүү кажет. Калыпка келтирүү жиги электив согуу кыздыруу аркылуу жүргүзүлөт. Күкүрттү цементитке күйдүрүү үчүн эктетоидке курамга жакын булактарды кызуу температурасынын тар аралыгы жана 750-760 градус эктетоидтик көмүртектер булактар үчүн аралык 170-190 градуска дейин кеңейтилет. Сферизация кезинде салкындатуу боёо ал аустинитин феррит карбид курулумуна ыдырауын 620-680 градуска дейин салкындатканда пайда болгон карбиттерди сферитоодо жана коагуляцияны камтамасыз этүү тийиш. Катты салкындатылган аустиниттин ыдырауы жана карбиттердин коагуляциясы үчүн кажеттүү турактуу температурада ыстоо күйдүрүлөтүн металдын салмагына байланыштуу 1-2 саат сааттыга кийинен салкындатуу абада жүргүзүлөт. Тийиштүү периметри бар булактын каттылыгы төмөн убакытча кедергиси жана зарылуу менен таралууна катыштуу жогору мени бар. Мисалы пластинкалуу периметри бар эктетоидти булактын тийиштүү периметри бар 228 hp каттылыгы 160 hp жана тиешеси 820
630 миллион пасхалин уақытша кедергісін салыстырмалы жары 15 және 20% құраса, түйгершікті береке күйдірілгеннен кейін эвтектоидты және эвтектоидты болаттарға кезін ең жақсы өңделі қабілеті бар, яғни үлкен кесу жылдамдығын қолдануға болады және беттің жоғары тазалығы қол жеткізіледі. Сондай-ақ ақ жұқа қабақ табақтармен төмен және орташа көміртекті болаттан жасалған шыбықтар суықтай қалыптау немесе созылу алдын кемшікті арттыру үшін түйесті пеликке күйдіріледі. Қалыптандырушы жасту алдымызда суретте көрсетілгендей нормализация, ол нормализация болатты GSE сызықтарынан жоғары 30-50 градус температурамен қыздырады және ауада салқындатады. Жастумен салыстырғанда жылдамдығын салқындату А нүктесінен көп салқындатты және эвтектоидты өте жұқа құрылымы жұқа перлит немесе сарбит қалыптандырылған болаттың берікті жас деңгейі артық болады. Қалыпты күйдіру эвтектоидқа дейінгі бағаны ал айтқандай нүктесінен елгі жоғары температура дейінгі қалыпқа келтіру болатын толық фазалық қайта кристалландыруды электрод соғып қалып немесе құю кезінде алынған ірі түйіршіктерді құрылымды жояды. Қалыптандыру кенінен шынықтыру және босату орнына болат қимылының қасиеттерін жақсарту үшін қолданады. Ауада жылдам салқындатқанда ауызсыниттің төмен температуралы ыдырауына әкеледі. Бұл серит цементит құрылымының дисперсияланған арттырады және перлит немесе дәлірек айтқанда сарбит немесе трастит мөлшерін арттырады. Бұл орташа және жоғары көміртекті болаттың біртекті және қаттылығын күйдірілген болатпен салыстырғанда арттырады. Ыстықтай электрген болаттың қалыпқа келуі, оның сынғыш қирауы қарсылығын арттырады. Бұл салқындық шегінің төмендеуімен және жарықтың дамуы жұмысының артуымен сипатталады. Қалыпқа келтіру мақсаты болаттың құрамына байланысты әртүрлі. Төмен көміртекті болат үшін күйдіру орнына қалыпқа келтіру қолданылады. Қаттылықты арттыру кезінде қалыпқа келтіру кесу және таза бетті алу кезінде үлкен өнімділікті қамтамасыз етеді. Орташа көміртекті болаттан жасалған құймалар үшін жоғары босатылатын қалыпқа келтіру, шыңдау және жоғары босату орнына қолданады. Бұл жағдайда механикалық қасиеттері біршама төмен, бірақ бөлшектер шыңдау кезінде алынғандармен салыстырғанда аз деформацияға ұшырайды және жарықтықтардың пайда болу ықтималдығы іс жүзінде жойылады. Кейінгі жоғары босатудың ең 650 қалыпқа келтіру толық жастың орнына лекірленген болаттың құрылымын түзету үшін жиі пайдаланады. Өйткені бұл екі операцияның өнімділігі мен еңбек сыйымдылығы бір жастан жоғары. Конструкциялық лекірленген болаттан жасалған сортты ыстықтай тапталған прокат диаметрі 13-15 мм. Қалыпқа келтіру үшін қыздыру жиі жоғары желіктік тұрақпен арнайы қондырғымен жүргізіледі. Эвтектоидқа дейінгі болатты шала жастыруды ацибер-ац темпер қыздыру кезінде жүргізеді. Бұл жастырудың эвтектоидқа дейін болаттарға шектеулі пайдалану себебі жартылай жастыру қажетсіз өлшемдер мен артық ферриттің пішінімен байланысты кемшіліктерді жоя алмайды. Сероидтық жасту эвтектоидтан кейінгі болаттар үшін пайдаланады. Нәтижесінде түйіршікті периттің құрылымы түзіледі. Сондықтан да бұл жастуды сероидты жасту деп аталады. Патенттеу диффузиялық ауысудың температуралық аралығында төменгі бөлігінде салқындаған ыдырауы жүретін изотермиялық өңделудің бір түрі болып табылады.
attentive recurrence of classical deformation, column just on me, and a book is the birthed, cassette in the world in the old massacre, some dying up is the cold another. That was the illegal backlog structure, толық жасту, толық емес жасту, сиралық жасту, изотермиялық жасту, нормайда и патенттеу. Осы туралы өздік жұмыс жасап жасыздар. Пайдаланған әдебиеттер тізімі. Осымен рахмет, тыңдағандарыңызға бүгінгі лекциямыз аяқталды.